Қаламгерлер қауымы, біздің ұлттық кітапханамызда күн сайын бірнеше шара өтіп тұрады. Оның әр қайсысының өзінің орны бар, бірінен бірін ерекшелейтін жағдай жоқ. Кітапханаға өткені көптеген адамдарымыз келеді. Өз кітаптың ортасы, кітап оқитындардың ортасы ерекше жарқын, ерекше ашық. Мен осында келгеніме жарты жыл болды. Сондай бір тазалықты, рухани бір жаңғыру, немесе адамның адамға деген бір оң көзқарасын, ақ ниетті сезінгендей боламын осы жерде. Сондықтан осынау парасат ордасына, оқу мен ойдың ордасына қош келдіңіздер. Біздің қоғамда тәуелсіздік алғалы бері жақсы рухани өзгерістер көп болып жатады. Соның бірі бүгінгі әлем халықтары жазушылар одағы шығарып отырған «Ғаламшар әдебиеті» журналының тұсаукесері. Бұл журнал былтырғы жылдан бастап 20 тілде жарық көріп отыр екен, алғашқы 4 нөмірі жарық көріпті. Журналдың бас редакторы, идеяның авторы Қайрат Дүйсен Парманұлы отыр орталарымызда. Қазақтың қайраткер азаматы. Бүкіл әлемге біздің әдебиетімізді таныстық, әлемнің әдебиетін, әлемнің жауһар дүниелерін қазаққа келіп оқытсақ деген пиғылмен, жақсы ниетпен ашып отырған азамат. Ал қазақ әдебиеті бөлімінің шеф редакторы, белгілі қаламгер, журналист бауырымыз Болат Шарахымбаев осы жерде отыр. Мына бір ерекшелігі, осы жаңа басшылар алдында қарап шықтық, бұл журнал сол ең бір қасиеті деуге болады. Күлтегін Қорқыт ата, Жүсіп баласұғын, Ахмет Яссауи, ұлы Абай мұраларымен басталады екен. Осыларды бүкіл жаңағы, егер 20 елдегі, 20 тілде соншалықты оқырман оқып танысатын болса, бұл да біздің қазағымыздың жаһанға танылуының алғашқы қадамдарына қосылып жатқан нақты үлес көз деп ойлаймыз. Жалпы тағы бір айтатын нәрсе, мынау әдебиеттің өнердің оның ішінде негізгі басты мақсаты бұл адамға қызмет ету ғой деп ойлаймын. Өйткені өнер өнер үшін деген, әдебиет әдебиет үшін деген сонау мағжан аталарымыз, мағжан бабаларымыз, мағжан ағаларымыз көтерген үлкен ұран, сіздер жақсы білесіздер. Бұл өнер ешқашан да саясаттың, насихаттың жаңағы қызметкеріне, қызметшісіне айналмауы тиіс. Мұндай жағдайда өнер тек қана адамдарды ақтап, адамның бейнесін жоғары қойып, оның формалары әртүрлі әрине, бірақ жазған кезде жаңағы үкіметтің ыңғайына қандай жақсы үкімет болса да жығылмай, сол адамның біздің адамдықты ұлы Абай айтқандай адамзаттың бәрін сүй, бірақ біріңді бірің қазақ дос, көрмесең істің бәрі бос дейді. Осы өзіміздің қазағымыздың арасындағы насихатты ардақтай отырып та ең алдымен адам сүй ұранын көтереді ғой деп ойлаймын. Осы журналдың да негізгі біздің бүгін ғаламшар әдебиеті журналының да негізгі мақсаты сол адамды ардақтау болса керек. Адамды ардақтайтын жерде өнер мен мәдениеттің ортасында ешқандай шекара болмайды. Сондықтан Қайрат бауырым, адамдарымыз құтты болсын. Ал енді мына шараның жүргізу тізгінін белгілі диктор, өздеріңіз білесіздер, танымал азамат Аманжан Еңсебайұлын ұсынамыз. Рахмет. Бүгінгі шараға Қазақстан жазушылар одағынан қазақ әдебиетінің ақсақалдарын шақырып едік. Ол кісілер белгілі бір себептермен кешігіп отырған, қазір кешігіп жатыр. Бірақ игіліктің ертегі жоқ қой, әліміне кеп қалар. Ол кісілерден бөлек ресми орындар мен халықаралық ұйымдардан шақырылып жүргенбіз. Біріккен ұлттар ұйымының өкілі Әрен Нұрғалы сақал, белгілі жазушы Яссауи атындағы халықаралық әдеби сыйлығының лауреаты Лев Толстой орденінің иегері Әл-Халел Қарқұрзай. Сонымен біздің сыртқы істер министрлігі өкілдігінің басқарма басшысы және саяси тобының жетекшісі Алмаша Аренова ханым. Ресей Федерациясынан шақырылып жібергеніміз
Америка Құрама Штаттарының консулдығына, Оңтүстік Қытай Халық Республикасының бас консулдығына осы сәттен шығарған көрінеді. Үндістаннан арнайы осы шаңыраққа құрмет білдіріп, альманақтың ашылуына Мартин Сирия Клеменс мырза Германия бас консулдығынан Түркия бас консулдығына шақыру бергеніміз осы жерде кешігіп жатыр. Өзбекстаннан арнайы Дилшот Сабиров Дестерхов. Қырғызстаннан Сейдалиева Жұлдыз. Рахмет. Мажарстаннан Әзербайжаннан мінеміне келу керек. Жаңыз кешігіп сабызғандыру жатыр. Бүгінгі ғаламшар әдебиеті Global Year журналының тұсаукесеріне арнайы келіп отырған басқа да бар ағайындарға ілтипат білдіреміз. Бұл айтулы басылым 14-ші жылдың 18-ші қыркүйегінде құрылған әлем халықтары жазушылар одағы қоғамдық бірлестігінің 20 тілде, яғни қазақ, орыс, украин, ағылшын, араб, әзербайжан, бенгал, вьетнам, испан, индонезия, малайзия, итальян, Қытай, қырғыз, неміс, парсы, португал, француз, өзбек, хинди, түрік, жапон тілдерінде жарық көріп отырған тұңғыш басылым. Журнал үш айда бір рет шығатын болғандықтан, яғни өткен жыл санында 4 номері түгел шықты. Қазір ашылып болса, сол кездерінде соны осындағы ағайындарға түгел таратып берілетін болады. Журналдың жалпы көлемі 40 баспа табаққа таяу. Жалпы әлем халықтары жазушылар одағының бүгінде 94 мемлекет өкілдері мен мүшелері бар екен. Тұңғыш басылым солардың ішінен 55 мемлекеттің ақын жазушыларының туындыларын осы журналға енгізіпті. Бұл үлкен дүние деп ойлаймыз. Қазақ әдебиетін, қазақ жазушыларының еңбектерін бүкіл әлемге танытуда, таратуда бұл басылымның алдағы болашағы зор, сенім білдіреміз. Сонымен, құрметті ағайын, бүгін мәдени іс-шараны ашық деп жариялауға рұқсат етіңіздер. Енді осы басылымды таныстыру үшін микрофонды Қайрат мырзаның өзіне ұсынғым келіп отыр. Үлкен рахмет. Құрметті қандар мен мырзалар, мынау журналдың тұсауын кеспектен алдым. Осы журнал туралы бір шағын ғана кіріспе сөз айтып кетуге рұқсат етіңіздер. Сонымен құрметті журнал таныстырылымына келіп отырған қадірлі қонақтар, Біріккен ұлттар ұйымы Адам құқығын қорғау комитетінің Қазақстандағы кеңесшісі Әбен Нұрмановаға, менің ұстазым, ЮНЕСКО өкілі Алқалел Қарқұқ мырза, сондай ақ Алматы қаласының Қазақстан Республикасы Сыртқы істер министрлігінің өкілдігінің басқарма басшысы және саяси бюросының мүшесі Алмаша ханым Аренова, сондай ақ Ресей қазір көптеген 10-нан астам мемлекеттің өкілдері келуі керек еді. Мынау Өзбекстаннан, Қырғызстаннан және Үндістаннан келіп отырған ханымдар мен мырзалар, барлықтарыңызға мынау біздің осы Қазақстаннан осындай дүниежүзіне журнал тарап жатыр екен, осы қуанышқа бір барып ортақтасып қайтайық. Бұның бір әдебиет пен мәдениетке, сондай ақ бір халықтар арасындағы саяси достыққа да үлкен бір септігі тиетін дүниеден аса салихалы туынды деп сондай бағалап келіп отырсыздар. Сондықтан мен сіздерге үлкен алғысымды айта отырып арнайы қош келдіңіздер деймін баршаңызға. Okay, so good afternoon, everyone. So today we are going to present their journal, which is called the Global Literature. This is a presentation of this journal, and the first four parts was already presented, and today we are going to discuss their all of them also, and as
We have all the set. This journal included 20 different countries, members of 20 different countries, and almost more than 94 authors from these Wiki countries. So we invited most of the, we sent our offers to most of the countries, and they seem they're a little bit late, but we are welcome to all the guests who came to our presentation today. So welcome. Қадірменді ақын жазушылар, ғалымдар, өнер майталмандары, журналистер, бізге осындай кеңді сәулетті залым беріп отырған Қазақстан Республикасы ұлттық кітапханасының бас директоры Бақыт Жамал Қайырбекқызына және де мына бүгінгі кешімізді салтанатты түрде ашып берген Болат Жүнісбекұлына алғыс айта отырып, мына журнал туралы бір азынаулақ қана бір ақпарат айтып кеткім келіп отыр. Одан алдын осында қонаққа келіп отырған қаламгерлеріміз Түркістан облысынан, Түркістан қаласының өзінен, Астанадан, Шымкенттен, Талдықорғаннан, Курчатовтан, сондай ақ Қырғызстаннан арнайы кішкене кешігіп отыр. Өмір бұбы Бегалы деген философ ақын қарындасымыз келе жатыр жолда. Өзбекстаннан арнайы Алихул Момынов деген ақын бауырымыз келіп отыр. Осы журналдың салтанатты жиынына арнайы қатысайық деп бір дуғал шапалап болып және де басқа да жақын алыстан арнайы келіп отырған зиялы қауым, Қазақстаннан дүниежүзіне тарайтын жаңа басылымның тұсаукесері өткелі жатыр екен, әлем халықтары жазушылар одағының қуанышына ортақтасайық, жаңа журналды жайлы кеңірек білейік деген ниеттеріңізге алғыс айтқым келеді. So we want to thank to our directors who led us to invite all of these guests and to the journalists and to the guests from Uzbekistan and Kyrgyzstan. Ғаламшар әдебиеті глобал литера журналы әдебиет және мәдениет журналы болып есептеледі. Бұның маңыздылығы жөнінде мен біздің мына пресс-релизге қысқаша ең керек-ау деген ақпараттарды берген, сонда да болса осы журналдың қалай пайда болғандығы, не үшін шығарылғандығы, неге 20 тіл таңдалғандығы жөнінде бір азын-аулақ ақпарат беріп кеткім келеді. We would like to introduce some information about this book. The story we want to tell us to tell you a little bit about the story of this book. And also we'd like to talk about the history, how did it start, and also we have other like members from other Kazakhstan region, so we are also we're going to say thank you for them. Сонымен біріңіз білсеңіз, біріңіз енді ғана естіп отырған боларсыздар, Қазақстанда әлем халықтары жазушылар одағының құрылып, формальды түрде болса да жұмыс жүргізіп келе жатқанына өткен жылы 5 жыл толды. This year this is 5 year how this journal started its work. Алғашында бесіктегі бала секілді одағымызды тек ондаған бастамашылар мен санаулы қаламгерлер ғана танып білсе, бірте-бірте танылып, шетелдерден өкілдер мен мүшелер тартылып, бүгінгі таңда бірлестігіміздің тамыры 94 мемлекетке қанатын жайып отыр. At the beginning there were only 10 members. Now it's becoming more popular, and now there are almost 90 countries know about this book. Одағымыздың бар екендігі 94 елдің қаламгерлеріне белгілі болумен қатар Қазақстанды және дүниежүзіндегі әлемге танымал мүшелерімізді ынталандыру мақсатымен бір жағынан дүниежүзілік поэзия фестивальдарын, халықаралық байқауларды онлайн және тағы басқа да арақашықтықтағы түрде өткізіп келе жатқан біршама мәдени іс-шараларымыз бар. We have some events among these countries, and these like events they've been holding since so these
during these 5 years? Осы 5 жылдың көлемінде арнайы веб-сайтымызға барлық қаламгерлеріміздің өмір баянын шамамыз келгенше шет тілдеріне де аударып жариялап келдік. In our website, there were included all like a biography of our authors. Almost all our authors. Екінші жағынан бүгінгі таңда дүниежүзінде ең танымал болып жүрген қаламдас әріптестерімізді әлем халықтары жазушылар одағының атынан марапаттауды 2017 жылдан бері қолға алғанбыз. We started to congratulate our members since 2017. Мысалы, алғашқы жылдары қазақстандық ондаған әріптестерімізбен дүниежүзінде ең танымал деген 30-ға тарта қаламгерді әлем әдебиетінің лауреаты, ғаламшар мақтанышы сынды көптеген әдеби сыйлықтармен марапаттаған болсақ, 2018 жылы әлемде ең танымал 100-ге тарта қаламгерлерді осындай әдеби сыйлықтармен марапаттадық. So in the beginning we celebrated 10 members and from the 2018 we have congratulated almost 100 members of our journal. Ұлы Абайымыздың 175 жылдығын биылғы жылы ерекше атап өтуіміз керек деп елбасымыз қолға алғаннан кейін біз де қарап қалмастан осы мемлекеттік бағдарламаның аясында Ұлы Абайдың 175 жылдығының құрметіне әлем поэзиясының жұлдызы 2019 атты әлем әдеби сыйлығымен ең танымал 74 елдің 269 ақын жазушысын марапаттадық. As our president said, that this year we are going to celebrate the 100 year of our greatest poet, Bev Nambayev. That's why this year we congratulate almost a lot of authors of this magazine. Бұл бір жағынан әлем ақын жазушыларын қуанышпен шаттыққа бөлеп, шығармашылыққа деген ынта жігерін арттырса, екінші жағынан Қазақстанымызды, оның ішінде Ұлы Абайымызды кеңінен танытуға, насихаттауға келелі үлес қосты. So on one hand it helps us to popularize our famous poet Абай Құнанбаев to all of the countries. Алтын түспен апталған айтулы дипломымызда Қазақстанымыздың көк туы, әлем халықтары жазушылар одағының туы мен логотипі, алтын тәж және Ұлы Абайымыздың портреті өз ара үйлесім тауып орналастырылды. So in the certificate diploma there is a combination of the portrait of Абай Құнанбаев and also the logo of this magazine. Осы марапаттан кейін дүниежүзінің 100-ден астам еліндегі 300 мыңға тарта қаламгерлер мен ондаған ірі жазушылар ақындар ұйымын біріктіріп отырған Motivational Strips дүниежүзілік жазушылар форумы мен 142 елде өкілдері мен мүшелері бар дүниежүзіндегі ең беделді дүниежүзілік испан тілді жазушылар одағының президенттері тарапынан әлем халықтары жазушылары одағын әлемдегі ең беделді әдеби ұйымдардың бірегейі деп таныды. After this journal was popular among 300,000 journals. Негізгі ұстаным Қазақстандық авторларды дүниежүзінде, дүниежүзінің ең танымал авторларын Қазақстанға танытуды ең басты мақсат тұтынған бірлестігіміздің жүрек соғысын әлемге естірту үшін осы ғаламшар әдебиеті Global Letter Альманах журналын ашуымыз қажет болды. So the main goal of this journal is to introduce Kazakh authors to the global, like to other countries, and at the same time to introduce members and the authors of other country to Kazakh literature, with Kazakh literature also. Жаңа журналымызға әдебиет жауһарлары айдарымен күлтегін тоны көп ескерткіштеріндегі жазылған ежелгі поэзиямыздан бастап кешегі Әбілда Тәжібаевқа дейінгі 14 автордың туындылары жарияланды.
And there were included compositions of the 14 famous authors of Kazakhstan. Міне солардың арасында биылғы жылы мемлекетіміз ЮНЕСКО деңгейінде 1150 жылдығын атап өтетін Әбу Насыр әл-Фарабидің шығармаларын және портретін 175 жылдығы аталып өтетін ұлы Абайымыздың өлеңдерін және жеке портреттерін журналға енгіздік. It also included there, as we have already said, about Nabayev's poems, because this year we are celebrating the 175 years of his poems. Ал енді тілді таңдауға келгенде, біз біріншіден дүние жүзіндегі ең оқырманы көп 15 тілді таңдадық. So, according to the language, so we have chosen the 15 most useful most used languages in the world. Енді бұл орайда қазақ тілін сондай-ақ күллі түркі тілдерін біздің бауырлас елдер ретінде ең етене жақын ұлт ретінде бір-біріміздің әдебиетімізді танып шығармашылықтарымызды жақсы біле берейік деген ниетпен өзбек тілін, қазақ тілін, жаңағы Әзербайжан тілін, сондай қырғыз тілдерін, түрік тілдерін қостық. So as we have also included the languages, Uzbek language, Kyrgyz language and the Turkish language. Енді бұл әдеби журналдың маңыздылығы жөнінде айтпасақ та түсінікті болған шығар деп ойлаймын. So as we have already discussed about the importance of this journal, Сөзімді түйіндей келе, журнал одағымызға мүше қазақстандық қаламгерлердің қаржылай қосқан үлесімен және осында арамызда отырған игі жақсы ағаларымыздың да материалдық қолдауменен жарық көріп отырғандығын айтқым келеді. Салтанатты жиынымыздың өтуіне өшірдегі мынау жаңағы баннерден бастап жайылатын дастарханымызға дейін осы бір игі жақсы ағаларымыздың қолдауменен өтіп жатыр. Мен сол ағаларымызға арнайы алғыс айтқым келеді, аттарын атамасам да. We'd like to say thank you to everyone who helped us to organize this discussion. Және журналдың шығуына себепкер болған барша ұйымдастырушылар мен туындылары жарық көрген ақын жазушыларымызға, журналымызға арнайы құттықтау сөз жазған мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымқұлова ханымға, Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының лауреаты Бексұлтан Нұржекеұлына, Оман Республикасындағы негізі қаланған Motivational Series дүниежүзілік жазушылар форумының президенті Сейчу Политазет мырзаға, 2015 жыл Нобель сыйлығының номинанты Перуда негізі қаланған дүниежүзілік испан тілді жазушылар одағының президенті Карлос Хьюго Гарридо Чалин мырзаға, 2013 жыл Нобель сыйлығының кандидаты Грекияда негізі қаланған әлем ақындары қоғамының президенті Димитрис Краниотис мырзаларға осы сіздердің аттарыңыздан алғыс айтқым келеді. We want to thank all of the organizers of this program and all of the from our side we want to thank all to all the authors and the members. Рахмет, өздеріңіз куә болып отырған ғаламшар әдебиеті Global Leader әдебиет және өнер журналын биыл ЮНЕСКО көлемінде 1150 жылдығы аталып өткеріп жатқан философ ғалым Әбу Насыр әл-Фараби бабамызбен 175 жылдығы аталып өткеріп отырған ЮНЕСКО көлемінде ұлы ақынымыз Хакім Абайдың тойына жасаған тартылымыз деп қабыл алыңыздар. Рахмет, Қайрат Мырза. Мынау бүкіл дүниежүзілік ақын жазушылар мен өнер майталмандарының ұлы үшінде қазақ ақын жазушыларының есімдері аталып солар қатар жүрсе екен деген талаптарымызға мың жауапсын дегіміз келеді. Істеріңізге алла тағала сәттілік берсін. Ал енді мынандай
үлкен мәдени шара әнмен күйзетпейді ғой. Қалап қараш бауырымыз күйшілігімен қатар әлем халықтар жазушылар одағының мүшесі ақын. Осы отырған орында тарта берейін. Мен қазығұрт деген күй алып келдім бүгін. Бұл күйді мен осы кітапты энциклопедияны шығаруға шығарып жатқан Қайрат пен Болатқа және сіздерге арнаймын. Құяңыздар беріп жатса, құдау болар еді. Бұл да үлкен дүние болар еді деп ойлаймын. Ескереміз. Енді сіздердің көп уақыттарыңызды алмай, біз біраз уақыт өтіп барады. Мына үлкен шараны ортаға тұсаукесетін арнайы кітабымыздың тұсаукесер рәсімі де жақындап келеді. Сондықтан алдымен қонақтарға ілтипат білдіріп, Алмаш Аренова ханым бастаған деп корпустың өкілдерінен Өзбекстаннан, Үндістаннан келген қонақтарымыз шақырса. Қырғызстаннан қонақтарымыз келсе. Соны келгенде Біріккен Ұлттар Ұйымының өкілдері мына жақта Нәскен апамыз бар еді ғой. Нәскен апамыз, келіңіз. Кеңіздер, бер қарсаңыздар, бер қарсаңыздар. Әлеміне қатып. Бірге, мүмкін. Қарбасындарыз.
Ақын Болат Шарахмай жақы. Ал қадірлі қонақтар, әріптестер, міне, бүгін біз үшін үлкен қуаныш. Мынау журналымыз, Global Literary деген журналымыз жарық көріп, қуанып отырмыз. Бұл енді жа Қайрат айтып өткендей 90-ына бір шығатын, жылына 4 рет жарық көретін журнал. Бұның енді мен шебер жатыр ретінде қысқаша журналдың осы 6-3 нөмірлері шыққан туралы кішкене айтып өтейін. Әрине басында бастау деген қиын ғой, тұңғыштың аты тұңғыш. Бастау қиын, өте материалдарды жинау қиындау болды. Әсіресе мынау шетелден, шетел тілдерінде жаңағы өлең, мына шығармаларды табу сәл қиындық қатысты. Бірақ құдайға шүкір, оның бәрін еңсердік. Міне енді сол жарық көріп отыр. Бұл мен ойлаймын. Бұл біздің қазақ мәдени әдеби өміріндегі үлкен жаңалық деп. Тіпті құбылыс десе болар ма еді? Өйткені менің білетінімше бұндай журнал қазақ болғалы, Қазақстан болғалы әлі жарық көрген жоқ. Әрине бізде менің есімде жаңағы Әлем газеті деген газеттер шықты кезінде осы тәуелсіздік алғаннан кейін. Оның да бірнеше нөмірі жарық көрді де кейін жабылып қалды. Оның алдында Әлем альманахы деген, мына ағаларым біледі, Әлем альманахы деген ол марқұм Сейдімбеков, Ақселі Сейдімбеков ағамыз бастаған Әлем альманахы деген кітап деп журнал шығып отырған кезінде ол да бірнеше жыл шықты да ол да жабылып қалды. Бірақ оның барлығы қазақ тілінде әрі орыс тілінде шықты әрі кетсе. Ал мына өздеріңіз куә болып отырғандай бүгінгі біздің сіздердің құзырларыңызға ұсынып отырған журналымыз бұл 20 тілде шығып отыр. Ал біздің жаңағы Әлем халықтары жазушылар одағы 94 елдің ақын жазушылары мүше. Болашақта бұны біз әрі қарап жетілдіреміз деп ойлаймын. Сондықтан әсіресе бұның жақсы шығу нәтижесі болу бәріне әрине біздің енді мемлекет өз қолдау көрсетсе деген үмітіміз бар, тілегіміз бар. Сосын әрине мына шетел тілменен шетел әлем тілдерінде жарық көріп жатқандықтан мына елшіліктің өкілдері отыр арамызда. Мына Өзбекстаннан, Қырғызстаннан келіп отырған өкілдері бар. Олар да өздерінің қолдарынан келгенше көмектерін беріп, әсіресе өздерінің таңдаулы ақын жазушылардың шығармаларын жіберіп жатса, солай осындай біздің алдымыздағы жаңағы әдебиеттің алтын көпірі деген сол ғой. Алтын көпіріміз құламастан сол жарқырап тұра береді деп ойлайтын болар едім. Сондықтан сіздерге рахмет. Бүгін келіп бізге мына қолдап жүріп жатырсыздар. Бұл бәрі сіздерге арналған. Біздің Қазақстанның жаңағы әдеби өмірі бүкіл әлем танитындай, солар оқитындай, соларды
қазақтар немен тыныспайды, қалай өмір сүреді екен дегенді түсіндіру ғой, соны жеткізу бізге соларға. Соның барлығын, барлығы мынау бәрі сіздердің көмектеріңіздің арқасында болады деп ойлаймын. Сондықтан сіздерге рахмет. Мына осының басқасында жүргенмен, әсіресе Қайрат деген бауырыма көп еңбектеніп жатыр Қайрат. Сондықтан Қайратқа өз жеке басым рахмет айтқым келіп тұр осы сіздердің араларына. Көп рахмет. Сәлем айтам. Енді бұл альманахтың ашылуына, өмірге келуіне жаңағы Болат Шарахымбай мырза айтып отырғандай, Қайраттың сіңірген еңбегі орасан зор. Осы сәтті пайдаланып, дипломатиялық корпус өкілдеріне, Өзбекстаннан келген, Қырғызстаннан келген ағайындарға, Үндістан бас консулдығынан келіп отырған мырзаларға көп рахмет. Еңбектеріңіз жемісті болсын дегіміз келеді. Ал дипломатиялық корпус өкілдері, қонақтар, өздеріңізден бір ауыз лебіздеріңізді айтып отырсаңыздар. Now we would like to give we'd like to listen our guests, especially guests from Uzbekistan, Kyrgyzstan Republic, and Iran. Yeah, if I have mistaken. Oh, sorry, India. So I'm so sorry. Yeah. So we'd like to listen to you. Can you come and say your a speech? Yeah. First of all, I should thank the organizers for inviting me to this function. And I am very proud to be part of this function, because these sort of journals will definitely help to increase the reading habit of the coming generation. We belong to a generation of internet where the reading of books and other things are getting a back drive. People are less and less people are now reading seriously into the reading. So these sort of introduction about the what are the things happening all around the world, like the new poems, new stories which are coming in other parts of the world, and we have to introduce it so that there will be exchange of views between what has been written in one country to another country. So it's a great effort. Thank you so very much. Біз мемлекеттің атынан осы жерге келіп отқаныма қатты қуаныштымын, және де осы шараның бір бөлігі болғанына да мен өте қатты мақтан тұтамын дейді. Себебі біз қазіргі кезде интернет, яғни осы ғаламтор жақсы дамыған кездің адамдары болып табыламыз. Сол себептен де өткен біздің тарихымызға өткен біздің тарихымызбен көп байланыс болу керек, және де басқа мемлекеттің елдерімен қазір біз өте көп бірлестік орын алып жатыр. Осы бірлестіктің арқасында және жастарымыз әсіресе бір бірінің тарихын және де әдебиетін, мәдениетімен бөлісу өте жақсы шара деп ойлаймын, және осының бөлігі болғанда мен қатты қуаныштымын. Көп рахмет, Мәдинеңізді. Мына қазіргі ғалымдарымыз заманында бұндай байланыс біздің бәрімізге керек дүние. Қайта береміз. Саламатсыздар ма? Шақырғандарыңызға үлкен чоң рахмат. Қырғыз Республикасының Алматы шаһарындағы Башқа консулдығының атынан шу альманах журналы шығарушыменен шын жүректен құттықтаймыз. Бұл қырғыз, қазақ және еларалық мәмілелеріне мәдениетке, достыққа чоң салам деп шешелем. Шо құттықтаймын, іштеріңізге келдік. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uzbekistan bosh konsulxonasi nomidan shu taklif qilganingizga katta rahmat. Bundagi tadbirga bu kitob juda yoqdi. Ammo albatta shu aytganingizdek, shuncha
14 тілді, 15 тілді. 20 тілді келген екен. Біз ол кітаптар бізге бір мәдени алақаларымыз күшейтіреді. Бұл жақсы, бұны оқып шығыш керек, Өзбекстанға жіберу керек оны жерде, мен білмейді ғой адамсың, біз жібарамыз бұны. Албатта, шүкір, рахмет, сіздерді шақырғаныңыз. Бұндай көп-көп болып тұрсын сондай тәдбірлер. Рахмет сізге. Төбіміз бір түркі халықтарымыз ғой. Соны Өзбекстаннан, Қырғызстаннан, қазақ жерінде осындай бір альманах ашылып жатыр деп ат тердетіп келген сіздерге көп рахмет айтамыз. Мына ортамызда қазір қазақ авторлар қоғамының төрағасы Байғали Есенәлиев мырза отыр. Байеке, өзіңізбен бір кетпей. Рахмет, мына әлем халықтары жазушылардағы дүниеге келген осыдан 5 жыл бұрын бірге болғанбыз, бірге қуанғанбыз. Көптеген елеусіз жүрген, назарға ілінбей жүрген қаламгерлердің бәрін басын қосып, шамасы келгенше қызмет етіп жатқан Қайрат бауырымызға, және осында Қайратқа демеушілік көрсетіп жүрген, барлығы тек қана қаржыға келіп тірелмейді, мұндай да рухани да демеушілік керек жүрген, сол демеушілік көрсетіп жүрген бауырларға рахмет айтамын. Қазақстанның қазір шынын айтқанда тек қана бұрын Алматыда, мына Нұрсұлтанда, я болмаса бір белгілі қалаларда ғана өзінің жазушы, қаламгер атайтындар болса, қазіргі уақытта республикамыздың барлық облыстарында дерлік мүшелері бар бұл одақтың. Сондықтан да бұл керек нәрсе. Өмірі ұзап болсын, ғұмыры ұзап болсын деген. Бүгінгі өзінің үшін әлем халықтар жазушылары одағы атына лайық, әлемнің түкпір-түкпірінен адамдар келіп отыр, осы ода тілеу қор. Бүгін бұл одақтың шынын айтқанда аяғынан тік тұрғанының бір нақты дәлелінде болып отыр. Сондықтан келген қонақтарға құттық адам тілейім, ақ жол тілейім. Бұдан былай осы одағымыздың мәртебесі көтеріліп, шаңырағы биіктеп, керегес кеңейе берсін. Жан жақтан бәрімізде шамамыз келгенше осы одақтың мықты болуына көмектесейік. Байғали сөйлеп жатыр. Ал Қайрат бауырым, және келген қонақтар, қадамдарыңызға гүл бітсін, одағымызға тек қана көркейіп өсіп өне беруін тілеймін. Ал енді әбеке, мынандай отырыс күнде бола бермейді, мұндай бас қосу. Сондықтан Біріккен ұлттар ұйымының өкілі әбен Нұрман ағамызға бір ауыз тілеймін. Мына осы Қайрат, мен де бейбітшілік әлемінде 5 жыл істеді, 5 жылдың ішінде отырып бір күн айғана. Қайрат, сен ақынсың, сен жазушысың, сен өнер адамысың, ән де шығарасың, өлең де жазасың, а сен неге мына елді ортасын біліп келмейсің? Мен бір бейбітшілік әлемде бүкіл нені құқын еріп тұрмын, бір күн өттірмін. Сонда жаңағы Қайреттің айтқаны, аға, мен шамам келе ма дедім. Мен айттым, сен шамам келмейді ғой дедім. Мына Қазақстан түгіл дедім. Бүкіл әлемді шаулайтын күш қуатың бар дедім. Сондықтан құтты болсын, Алла берекесін берсін. Екінші айтайын деп отырған нәрсем, енді мен дұрыспен тұр, біздің қазақтың, мен сіздерге айтып жатырмын, бұл кісіге айтып отырады, біздің қазақтың бойында көп неміз бар, кер тартпа дейтіміз бар. Сәл бір орыс бар жатса, ой бүйте саламыз, ой бүйте саламыз. Тағы да сіздерге анықтап айтайын. Бұл батыстың кері кеткен әдетін айтайын деп отырмын. Билікке қарап, ұйымдастырушыға қарап, алға қарап, жетектейтін адамға қарап, біз не істейміз, сын мен айтса, мен жақсы адаммын дейміз. Оны тоқтатуымыз керек. Қазақта бір жақсы мақал бар ғой, балатын баланың белін бұл дейді. Мен сондықтан мен сіздерге шақырамын,
Сондықтан бүгін қайраттың мен орнына тұрып белім болуға сізге рұқсат сұраймын. Енді мен сияқты генерал болуым үшін. Рахмет. Әбен аға, бұл тілегіңізді генерал ағасының қайратқа деген батасы деп қабылдайық, құтты болсын. Рахмет. Ал енді бір ауыз, құрметті қонақтар, құрметті консулдықтан келген мырзалар, баршаңызға айтарым, Әлен Нұрманов ағамыз менің тікелей ұстазым, бұл кісінің мен өзімнің шәкірті болғанымды мақтанамын. Қазір де бұл ағамыз өзінің ұстаздығын білдіріп маған осындай ақ батасын беріп жатыр. Баршаңыздың аттарыңыздан, осындай қонақтардың атынан Әбен Нұрманов ағама Біріккен Ұлттар Ұйымының адам құқығын қорғау комитетінің Қазақстандағы кеңесшісі осы ағамызға алғыс айтамын. Рахмет. Біздің ортамызда өзі ресми айтқан тұрмыса жастырмай ЮНЕСКО-ның өкілі үлкен бір азамат отыр. Ол енді Яссауи атындағы халықаралық әдеби сыйлықтың лауреаты, Лев Толстой атындағы орденнің иегері Әл-Халел Қарпық мырза. Қайрат Дүйсенов — это человек, который многие из нас плывут по течению. Он плывет против течения. Потому что общая тенденция такова, что в мире, и особенно, допустим, в наш великий сосед России, там идет сокращение позиций, ослабление позиций журналов, толстых журналов, литературных особенно, таких как «Октябрь», «Иностранная литература», сокращаются штаты, урезаются гонорары и так далее. Несмотря на такое положение, общее положение, Кайрат, плывя по течению, взялся за создание такого мощного журнала, как «Глобал Литера». Вот. Я хотел бы сказать о том, что это был очень большой труд, подвижнический труд, и он увенчался успехом. Журнал заговорил на 20 языках. Есть такая книга у писателя Некрасова, книга, очень занятная книга, в которой есть такие слова: «Как корабль назовешь, так он и поплывет». Там был корабль, который называли «Победа», потом первые две буквы выпали, осталась «Беда». И начались беды в этой. Здесь же «Беды не будет», здесь «Глобал Литера», многообещающее название. Я думаю, что он назвал корабль свой дал такое очень большое величественное название. И я вижу в нем энергию, потенциал, что он оправдает это название. И хочу пожелать большому кораблю большое плавание. Рахмет, рахмет сізге. Мына заманда 20 тілде журнал шығармақ түгіл, ана тілдің өзінде бір журнал шығардың өзі өте қиын заманда Қайраттың бұл еңбегі өте ерлік. Сонда Қайрат, айналайын, еңбегін жемісті болсын дегіміз келеді. Қайраттың өтініші бойынша қазір біздің ордамызға сәл кешігіп келген, сонау Өзбекстаннан, Қырғызстаннан келген кім дедіңіз? Әлем халықтары жазушылар одағының мүшелері Әлиқұл Момынов деген ағамыз келіп отыр. Ақын, сондай ақ философ ақын замандасымыз Өмірбұлы Бегалы Қырғызстаннан келіп отыр. Енді алғысын ақтерлет келіп отыр ғой. Ол сөз тілегін айтсын. Қайда беріңіздер? Ассаламу алейкум, құрметті қазақтар. Мен жүзден құштан болдым. Хаққатен маше журналды бітті дәулетті өзіне шығарыш машақтар. Шүнші дәулеттен материал егіш, оны бір жөйге тұрпылаш, енді бұл жүзден машақатты еш. Бұл үшін жүзден қатты ұрала керек. Өмімен қармай толма ішләшін тілеймен Қайраттың шу елді. Бұл машақтарды елді күш қуа тілеймен. Салам алейкум. Құрметті Қазақстанның мықты деген өкілдері, бүгінгі
Майрамыңыздар менен баарыңыздарды куттуктайм. Мен кечигип келгеним үчүн кечирим сурайм. Жолдун баары туман экен. Өтө жай жүрдү такси. Ошентсе дагы баарыңыздарды ошол жерден чогуу көргөнүмө курсантмын. Көңүлдүн толкутуп бул жерге келишин, бул жерде сиздер менен бир тегерек столдо отуруп жүзмө-жүз көрүшүү мен үчүн чоң бакыт деп билем. Менин бул жерге келишимдин эң негизги себеби бүгүн саат эртең менен 5:00 туруп ушул жерге жетип аракет кылганымдын себеби бул журнал болду. Мен бул альманах болду. Бул альманахтын сүрөтүн Facebook'тан салып жиберишкен соң көргөндөн кийин аябай көргүм келди. Мен ушул альманахты кучактагым келди. Мен ушул альманах үчүн аябай канча күндөн бери толкупташып кубандым. Ичин ачып көрбөсөм да сыртын көрүп алып эле кубандым. Форматында окуган жокмун, караганда жокмун, формат чоң болсо керек деп ойлодум. Мен ойлогондой эле кооз жана форматы чоң экен. Эми ичинде анча мынча кемчиликтер бар экенин сезип атам, ал оңдолуу үчүн нерсе. Биздин эл аралык мамилелердин жазуучулар арасындагы жазуучулар бул калктын негизги жалпы калктын алдыңкы катмары болуучу адамдар болуп келген, азыркы күнү андай статустан бир аз айрылып калышты. Ага карабастан бул акылман адамдарды алдыга чыгарууга үндөгөн жана ошолордун башын бириктирип, алардын жазган чыгармаларын кайрадан бардык калктардын арасына жайылтууга аракет жасаган ушул аалам элдеринин, аалам калктарынын жазуучулар биримдигинин башчысы Кайрат мырзага мен өзүмдүн бүгүн чоң ыраазычылыгымды билдиргим келип, мына ушул жерге келдим. Биринчи журналды кучактадым, экинчиси Кайрат мырзага ыраазычылыгымды баардыгыңыздардын алдыңызда да билдирем. Бул идея мындан көп жылдар мурун менин башыма келип, бизде сиздер жакшы билген Акбар Рыскулов деген кыргыз эл акыны бар. Ал Казакстандын элчиси болуп көп жылдар иштеген, бизде Акаевдин заманынын учурунда. Ал киши Казакстанга таанымал акын деп билем. Ошо киши, ал киши бизде жазуучулар союзунун башында турганда, ал кишиге мен көп жолу айттым, ушундай альманахтарды чыгаралы, сиз кандай дейсиз? Албетте колдоолор биздин Кыргызстанда болгон жок. Анан ошондон бизде бир эле жазуучулар союзу бар, бизде мындай 2-3 же болсо бөлүнүп жазуучулар союзу деген жок, баардыгы бир жазуучулар союзуна бириккенге аракет кылышып, бир жазуучулар союзунда отурабыз. Анан бул колдоо таппады, анан ошондон ал мен өзүмдүн ичимде калды, менин арманым сыяктуу болуп калды. Анан бул Кайраттын ушундай Кайрат мырзанын ушундай ойлору бар экенин өткөн жылы мага мессенджерде тиги звонок кылганда билдиргенди мен кабыл алып, ошого аябай ыраазы болуп, мен келип бул силердин одакка мүчө болуп келдим. Менин келип киришимдин эң негизги себептери анын идеяларын андан ары жайылтууга жардамдаш болууга жасаган менин мамилем жана менин ички дүйнөмдөгү менин аракеттерим болду. Анткени бул ошо мен оюмда жүргөн нерселерди ишке ашырып аткан адамды сөзсүз түрдө колдоого алыш керек деген менин ак тилегим болгондугу үчүн мен өткөн жылы булар чакырган иш чараларга келип аралашып турдум. Албетте биздин Орто Азия элдеринин, Орто Азия мамлекеттеринин ичинде ушул баардыгыбыздын оюбузда мүмкүн болгондур, башка жазуучулардын оюнда да болгондур, алардын ушундай каалоо тилектери болгондур, бирок аны ишке ашырууга аракет жасаган ким болду? Бул ошо Кайрат Дүшөнов болду. Ошондуктан мен бул ишти бүгүнкү күнү акчасы жок отурган жазуучулардын арасында жана акчасы аз жазуучулар бирдиктеринин арасында бул жасалып аткан аракеттерди чоң эрдик деп баалайм.
арамыздарда албетте жазуучулар жана бул дип корпустун адамдары алар дагы ошол жалпы акыл парасатына элчилик кылууга аракет жасоолору керек деп билем. Кайрат мырза да ошондой түшүнгөндүктөн бул дипломатиялык корпустардын өкүлдөрүн бул жерге чакырды деп мен түшүнүп отурам. Ушул бүгүнкү биздин ошол тегерек отурушубузда жалпы адамзаттын тагдырында жамы жұрттун, жалпы элдин, жалпы адамзаттын ой тилектери бир жерден чыгып, алар жалпы жер планетасын өнүктүрүүгө жасаган аракеттери мына ушул журналдын ичине кирди деп мен сездим. Андыктан биз ар качанда өзү турбайт да. Ар качанда билимдүү болууга аракет жасасак, биз ар качанда бир тууган болууга тилектеш болушубуз керек. Биз дүйнө элдери азыркы учурда бул жерде казак кыргыздар көбүрөөк, казактар көбүрөөк. Бирок ошого карабастан баардык жер планетасынын адамдары акылмандуулук менен жер планетасынын алдыңкы адамзаттары биригип чогулуп алардын адамзат тагдырын мындан ары өнүктүрүүгө жасаган аракеттеринин бир уйткусу бул жерге чогулду деп түшүнүүгө аракет жасашыңарды аябай суранам. Жана ал бул ойду баардыгы өздөрүнүн ичинде кабыл алып отурушат. Мына ушулардын баардыгын сезгендиктен, ушулардын баардыгын туя билгендиктен бул жалпы эле атак даңк үчүн эмес, ушул адамзат тагдырында бир орчундуу миссиялар баардыгына аракет кылгандыгыбыз үчүн биз баардыгыбыз бул жерде отурган адамзаттын алдыңкы өкүлдөрү деп эсептөөгө акыбыз бар. Жана ушуну менен бул жазуучулар союзу аалам калктарынын жазуучулар бирдиги мындан ары өзүнүн тарыхын жазууга акысы бар деп мен түшүнөм. Анткени Орто Азия калктарынын ушул күнгө чейин мындай жалпы адамзаттын тагдырындагы ушулку бүгүнкү цивилизациянын жазуучуларын бир ушул болбогон эле кичинекей журналга бир альманахка чогултууга кудуреттери жетпеди. Бул чоң байлык. Бул өтө аз акчага турса дагы бул дүйнөдөгү чоң байлык деп сезип бүгүнкү күнүбүздү куттуу болсун. Жана ушул биздин байлык мындан ары андан ары Ала Тоодон ашып улана берсин деп тилек кылышыңыздар сиздер менен бирдикте мен суранам жана баардыгыңыздарды бүгүнкү тарыхый күнүңүздөр менен куттуктайм. Урматтуу кайымына өнүрүү карындашыбыз жана ортодо мына альманахты кушактап өзүнүн илтипатын билдирип жатыр го. Мен осы журналды кушактаган өмүрбү карындашымды бүгүн кыргыз калкын кушактаган деп кушагымды ушайын. Баарыбызга ортак дүйнө го, кутту болсун. Кутту болсун. Уакыт да таяп келе жатыр, бирок дегенменде ушул жерге келип отурган мен Назикен деген үлкен акын атагым бар. Халкаралык сыйлыктардын лауреаты, өтө таанымал алым. Осы Назикен апамыздын осун Сабит агамыз отур, академик Дүйсөбаев. Сабит агамыздын тилектерин билгенге айткандарын каалап отурмун. Энди биз акын болгасын бир эки өлөң окуп берейин халкыма. Дала перзенти Мухтар Әуезовтун рухуна дал осы бетпак далада төрт бак табандылар болгон деседи. Бирде жайлау деп, бирде жаулар деп ылгый көшөдү. Казынага толу, шежиге толу такырга эмиринген жалдын кеңирдегинде кеседи. Бул шыжгырган шегир кундар да бултка телмирмейтиндер күн кешеди. Жер түбүнөн нар алып, көк түбүнөн нур алып, сирескен сексеуіл сындылар өседі. Буынын бұрақ сығымдап дүлі жел тынбай еседі.
кезеріп ердің топырағын ескесе, өзекке теппей өз ұлын табанына алақанын төседі. Кеудесі еп, кәусарлар шапшып шыңыраудан жеті қат жерді теседі. Осылай намыс пен төзім сомдаған алпауыт елден алпауыт перзент тумаса, халқым деп жанып, мәңгілік жолын қумаса, тағдыры тозып, рухы да жасып көшеді. Бүгінде осы бетпақдалаға төрт бақтабандылар керек деседі. Тек шөлде шыңдалған шымырлар, қазақ елінің ақберен айбары сеседі. Шөлі бар халық, зор халық деп, абыз ұрымы де бекер айтпаған болар кешегі. Енді тағы жүк болсын, тағы бір өлең оқып берейін. Еркіндік деген бар дейді. Еркіндік деген бар дейді, еркінді елден көргім жоқ, бәрінің басы байлаулы, кеңдікті ешкім берген жоқ. Көнерімде де тек Спартак, өргеудегі көмген жоқ, қолда өрді шайқап бір, кісенін үзді көнген жоқ. Қиянаттың нетірін адамның өзі тапқанда, асауларға бұғау сап, сындырып сағын шаққанды. Дараларын дарға сып, даналарын отқа жаққанды. Мың жылды қырғын бір тұнбай дәриядай қаны аққанды. Несімді қалды жалғанда, өз ғасырым ойлап таппаған, қарайып қанын қатпаған. Айналаңда жан бар ма, ғұмырын да, дарынын да, арын да бір гүлшеге сатпаған. Намыс та жоқ, ой да жоқ, кіл зомбилер шырқаптаған, көгендеулі шандар қайда жоқ, кісілігі жер қып таптаған. Ал Спартак сынды болар ма, еркіндіктің ұзынан бір татпаған. Рахметтің дағандарыңыз. Үлгерде Шенгерей дейтін ақын бүгі ұзасындағы. Бейдің жолына түспей ақындықты ұстанған кезде наразы қылған ағаларына айтқан екен. Бей ағаларым, сендер абыдан қайтарсаңдар, мен аламанға жарайын деп. Абыдан дегені қазіргіше айтқанда лидер деген сөз. Қазақтың көне сөзі. Сендер абыданға жарайсыңдар, мен аламанға жарайын деп. Аламан деген оған десуші. Мінекей сол айтқандай, біз тұлғаны керемет қадірлеген кісілеріміз. Мысал үшін бір Бауыржан Момышұлына мыңдаған-мыңдаған пікірлер жазылған, мыңдаған-мыңдаған өлеңдер арналған, мыңдаған-мыңдағанда зерттеулер бар. Бір Бауыржанда бұл тұлғаны құрметтейді. Мен бүгін айтып отырған себебім, мына таңғажайып Берген журналды Қазақстан аясында сөйлеп отырмын. Журналды есті қалу үшін бүгін осы қазақты біздіретіндер үшін және әлемдікте мәні болатын шығар, ол іске жұрт асып жатса, осы журналдың кезекті санын Абай қарымыса, ол Абайға. Бұл бүгін ерлік болар еді. Абай туралы мыңдаған жазылды, бірақ біз соны жаңғыртып қайтада мына 170 жылында арнап, бүгін қалай көресіз айналып бітейін, болар Шарахым бай. Бүгін әлемнен пікір алып, өзіміздің арыстандарымыз бар, жолбарыстарымыз бар, даналарымыз бар, ақындарымыз бар жалында. Абайға бүгінің бір журналын арнап шығарып жіберсе болса, мен тілегім болса, барлықтарыңызға журналынан құттықтаймын, құттықтаймын, тағы да құттықтаймын. Рахмет. Рахмет тілектеріңіз орынды. Бәрі сәтті болсын деп тілейміз. Сонда мына Қайрат, бүгінгі шара ойдағыдай болды деп ойлайын. Еңбектеріңіз жемісті болсын. Айтылған тілектердің бәрі қабыл болсын деп тілейік. Енді қуыс үйден құршықпа дейік. Келген қонақтарға арнап, Қайрат бір кішкентай дастар қан жайған екен. Содан дәм татыңыздар. Ризашылығымызды білдіріп, сонымен тарай шығарыңыз.
баршаңыз келіп қалмаңыздар дастарханға. Дастарханнан дәм татыңыздар. Дастарханнан дәм татыңыздар. Әлем халықтарының зор одағының дастарханы.